Ассалаумағалейкум. Төрткүл ауылы. Мынау саябақ бал балауса деген. Мұнда жаяу жүргінші жол белгісі жоқ, және сызығы жоқ. Осы Төрткүл ауыл әкіміне жолағын салып, жол белгіні қойып, жолағын сызуын сұраймыз. Төрткүл әкіміне мына освещениенің басындағы жоқ, мынаның басында жоқ, арғысында бар екен, мынада бар екен. Мұхтар Әуезов көшесі. Төрткүл Бауыржан Момышұлы көшесі. Мына аурухана болу керек па мынау? Не? Осыны жөндеуге кетіріп болатын шығар. Мына ауруханаға автокөлік қалай кіріп шығады? Мына Төрткүлдің үлкен жол, былай Түркістан, былай Шымкент. Мына жерде жол беріңіз деген жол белгісі болу керек қой негізі. Мынау мектеп Мұхтар Әуезов, Бәйдібек Төлекбаев дей ма? Мұнда да тоже жаяу жүргінші белгі түсіп қалған болу керек. Ближайшийдің белгісі ближайшийден өткеннен кейін барып тұр да. Негізі оға дейін тұру керек. Бұны да назарға алса екен. Белгі деген алдымызда мектеп мынандай болады. Ближайший. Бірінші ближайшийге жетпей болады. Одан кейін абайлаңыз балалар. Одан кейін барып жаяу жүргіншінің белгісі болады. Сіздердікі ближайшийден өткеннен кейін барып тұр да, мынау ближайший 20 мен жүр деген. Осылай болады. Бұл Түркістан.